Азия ойындарының аяқталуына 3 күн қалды. Қазақстан құрамасының еншісінде әзірге 51 медаль. Оның 5-еуі алтын, ал бүгін 2 боксшымыз алтынға таласады. Тағы қандай спорт түрлерінің ұлттық құрама бақ сынайды, Қытайда жүрген әріптесіміз Шерхан Жамбылынан білсек. Шерхан, сіз эфирдесіз. Қайырлы күндер. Иә, бүгін жерлестеріміз 15 спорт түрі бойынша жүлдеге таласады. Оның ішінде әрине ең маңыздысы бұл бокс. Қамшыбек Қоңқабаев бүгін өзбек боксшысы Бахадир Жалоловпен жұдырықтасады. Әрине әлем чемпионатында екеуі де кездескен. Қамшыбек Бозұлы сол чемпионаттағы есені қайтарып, Азия ойындарының чемпионы атанады деген сенімдеміз. Екі боксшы да мықты, қос мықтының жекпе-жегі кешкі 7-лердің шамасында басталады. Сонымен қатар бүгін Ханчжоудың шаршы алаңына жерлесіміз Карина Ибрагимова шығады. Ол алтыншы таласта тайпейлік боксшымен жұдырықтаспақ. Каринаның жекпе-жегі кешкі 5-лердің шамасында басталады. Қос жұдырықтасуда Қазспорт арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Сондықтан да жерлестерімізге бірге жанкүйер болайық. Ал дәл қазір Алексей Луценко бастаған біздің велошабандоздар тасжолдағы веложарыста бақ сынап жатыр. Әрине алтыннан үміттеміз. Сонымен қатар бүгін грек-рим және әйелдер күресі арасында да жүлделер сарапқа салынады. 5-1 балуанымыз белдесіп жатыр. Ол жақта да медаль болады деген үміттеміз. Бұдан бөлек каратэ және джиу-джитсу сынды шығыс жекпе-жектерінен жүлдеден үмітіміз бар. Мөлдір. Рахмет, Шерхан. Жағымды жаңалық күтеміз.